апам емессің ғой. Спайк, ертең көктемнің бірінші күні Бонивилияның барлық тұрғыны тазалық жұмысын бастайды. Қане, маған көмектесіп жіберші. Тазалық дейді ғой. Оны кім жасап жүр екен? Контрлоттағы сиқырдың көмегімен маусымды өзгерте салмай ма? Жоқ, Спайк. Бонивилияда бұрыннан жер понилері тіршілік етеді. Олардың сиқырды пайдаланбағандарына 100 жылдан асты. Бұл дәстүр. Сиқыр жоқ. Бұлар қызық екен. Ал қарайық, мойын орағыш бар, ер тоқым бар, аяқ киім бар. Оянып маған көмектескісі келмей жатқан Спайк, ол да бар. Бәрі сақадай сай. Мен дайынмын. Ал енді алға. Ой, әлі ерте екен ғой. Сүйкімді пони, сүйкімді пони. Сүйкімді пони. Сүйкімді пони, сені көп күтті. Сүйкімді пони. Әлемге ғажайып нұрыңды төк. Риясыз күлкі. Мейірім. Шыжүрекпен сыйларсың бізге. Түрлі оқиғаның. Сәніміз ғажайып біздің әніміз бұл түк. Сүйкімді пони. Біз болайық біріміз бірге. My Little Pony. Достық жеңілмейтін күш. Қыстың соңғы күні. 11-ші бөлім. Рерити қандай кеудеше дайындап қойды екен? Көк ауарай тобына, жасыл өсімдік тобына, қоңыр жануарлар тобына. Маған қандай кеудеше берер екен? Мен көк кеудешемді алам. Ол менің жамылғыммен түстес. Мені шақырып жатқан сияқты. Спайк, Спайк, келіп ұйықтай ғой. Әлі ерте. Таң атпай осы жерге жиналған понилерге алғысым шексіз. Қыспен қоштасу үшін бізге әр понидің көмегі қажет. Бәріңді топқа бөліп, кеудеше таратып бердік. Енді тазалық жұмысын былтырғыдан да жақсы атқарып, қысты шығарып салайық. Спайк, қандай керемет! Ал енді понилер, әр топқа басшы тағайындап, жұмысқа кірісіңдер. Ай, мен не істеймін? Қай топты таңдаймын? Понилер не істейді? Үш ай қарлы қыз болып, демалдық біріміз. Жыл үйімізден шықпадық, қар болды сәніміз. Азық түлік таусылып қалды, жыламады әлі күн. Сәнді етігімді жүрмін ғой әлі шеш алмай. Көктемді қар салайық, жайнасын жер жүзі. Ән шырқатып салайық, көмекке келейін. Пайдамды мен тигізейін понилер еңбегіне. Сиқырымды қолданбасам да сүйінер көмегіме. Күн жылыйды қыз кетеді, көп өткен көктем келеді. Күн жылыйды қыз кетеді, көктем бізге келеді. Көктем бізге келеді. Құстар ұшып келеді, жайнайды айнала. Қалың бұл ыдырайды, күнірі жарқырап. Қарды еркеміз, бұлттарды қуамыз. Әсем гүлдей жайнаймыз, жаптанамыз. Күн жылыйды қыз келеді, көткен көктем келеді. Күн жылыйды қыз кетеді, көктем бізге келеді. Жылынып жердің беті, тіршілік жанданды. Оянып жан жануар, көктемге қамданар. Көмектесемін мен саған, тазалатынды. Сағындым мына қыздарда, көңілді күндерді. Күн жылыйды қыз кетеді, көп көрген көктем келеді. Күн жылыйды қыз кетеді, көктем бізге келеді. Күн жылыйды қыз кетеді, көктем бізге келеді. Жер жүзін біз тазалаймыз, егуге дән дайын. Күн шуақ шашқан кезде бастаймыз бәрін. Алмаса біз барлық жеміз, саналуан өсем гүл. Бәрі еңбекпен келеді, осыны біліңдер. Күн жылыйды қыз кетеді, көп өткен көктем келеді. Күн жылыйды қыз кетеді, көктем бізге келеді. Күн жылыйды қыз кетеді, көктем бізге келеді. Көктем бізге келеді. Жолымды таба аламын ба, көңілім толқиды.
солардай болаламан ба, көмекте салам ба. Сыйқырымды пайдалам баяк, қарапайым болам. Достарымен бірге болам, барымды салам, барымды салам. Жылыйды қыз кетеді, көкіген көктем келеді. Жылыйды қыз кетеді, көктем бізге келеді. Жылыйды қыз кетеді, көктем бізге келеді. Көктем бізге келеді, көктем бізге келеді. Топқа бөлініп кетті. Ал мен сонда қайда барам? Ал, достар, қане жұмысқа кірісейік. Рейнбоу Дэш. О, Твайлайт, қалың қалай? Не істеп жатырсың? Топ мүшелерім қыста ұшып кеткен құстарды қайтаруға жіберіп жатырмын. О, мен де көмектесем қайтеді. Мүмкін аспанды бұлттан тазарта алармын? Қап, қанатым жоқ екен-ау. Режиме, Твайлайт. Жарайт, енді не істеймін? Сені білмейм. Ал өзім біраз мұзғып алсам деймін. Жүр, Спайк. Бұл маңызды шаруа. Қысты дұрыстап шығарып салуымыз керек. Оған мен де үлес қосуым керек. Қолымнан келгенше. Рерити, өтіне маған да жұмыс берші. Саған көмектескім келеді. Жарайт, Пани Вильядағы ең әдемі құс ұясын жасауға қалай қарайсың? Құстың ұясы ма? Иә, оңтүстіктегі құстар осында келген кезде оларға жұмыртқа басып балапан шығаратын ұя керек. Мәссаған, Рерити, мұна ұя өте әдемі екен. Көп рахмет саған. Өзің ұя тоқып көргің келмей ме? Мен бе? Әрине, неден бастайын? Міне, мұна жерден сабанмен сұлы ал. Және бұтақты да ұмытпа. Енді бәрін мұнаған сал. Я, лентан ал. Жу-жу-жу-жу, ол емес. Мұнаған сал. Абайла. Я-я-я, осы да жетіп қалар. Қап. Міне. Сеніпіне құсап қалды. Қап. Мұна ұяны ешкінге көрсетпеу керек. О, Спайк. Еш нәрсетпей. Бәлкім оны құстар. Қора жасар. Спайк. Бәрі дұрыс. Тек шеттері жуан болып қалған. Қане мен көмектесіп жіберейін. Мұна ленталарды шешеміз, бұтақтарды алып тастап, пішінін өзгертсек. Оған керек емес сияқтымыз. Міне осылай, осылай. Сәлем! Мәссаған, Пинки Пай, қандай керемет. Сен талай нәрсе істей алады екенсің ғой. Рахмет, Твайлайт. Конькимен бала кезден сырғанаймын. Қарашы, оп оңай. Мені көлге сол үшін жіберген шығар. Конькимен көл бетіндегі мұзды сызып шығамын. Сонда ауа райы тобы осында келгенде мұзды жару оп оңай болады. Табылған ақыл, қалың мұз ери бастаған кезде сызық бойымен сына бастайды. Жұмысың бастан асады екен ғой. Паневилияда көл дегенің өте көп. Ха, соны айтсаңшы. Туалай, маған көмектескін келмей ме? Мен бе? Әрине, конькиңді киіп ал. Қолыңнан келетін шығар. Жарайт. Алатай! Негізі, айтқым келгені... Не айтпақсың? Көмектесіп жүрген өзің ғой. Қане сырғана. Ай-ай-ай-ай! Ой-ой! Абайла! Ой, жоқ! Керемет, керемет болды, Твайлайт. Өзің жақсы сырғанайды екенсің ғой. Твайлайт, алғашқы сынаққа болды жаман емес. Менде алғаш мұз айдынға шыққан кезде дәл сен сияқты сырғанаған шығармын. Рас па? Жоқ. Бірақ жеңілдеп қалдың ғой, е? Иә, солай сияқты. Меніңше сен мұз үстінде емес, қара жерде жүруің керек. Таптым. Сен Флаттершайға барып көмектессең қайтет. Иә, мен аңдардың тілін табалам. Соғым барып көмектесейін. Абайла! Твайлайт! Иә! Қане, ояныңдар күндерім. Қыста жайлы ұйықтап жақсы түс көрген шығарсыңдар. Енді ояну керек. Көктем келді.
Ой, қандай сүйкімді. Иә, оның рас. Бұл менің ең сүйікті жұмысым. Қысқы ұйқыдан кейінгі сүйікті жануарларымды көріп қуанам. О, қысқы ұйқы деген не? Білесің бе, бұл ұзақ ұйқы. Ұзақ ұйқы? Иә. Ояныңдар, алтындарым. Кейбір аңдар күш қуатын сақтап аз тамақтану үшін қыста ұзақ ұйқыға кетеді. Маған қысқы ұйқы ұнап қалды. Бірақ аз тамақ жейтіні жаман екен. Ой, мына індер мен апандарға қараңдаршы. Көктем келгенше бәрін оятып үлгермейтін сияқтымын. Онда мен саған көмектесейін, Флаттершай. Рас па? Онда тіпті де керемет болар еді. Жақсы. Ал, бастайық. Сәлем. Қайда болсаңдар да, ояныңдар, балақайлар. Көктем келді. Маған қызық, мен қандай сүйкімдіңді оятты мекен, а? Қоштасып, көктемді қарсы алу, айтуға ғана оңай екен. Дұрыс айтасың, өйткені сиқыр жоқ. Спаркл, сен неге сиқырыңды қолданбайсың? Жоқ, Спайк, бізде дәстүрді сақтауымыз керек. Панивилляда қыспен қоштасу үшін ешқашан сиқырды пайдаланбаған. Өйткені сен бұрын мұнда тұрған жоқсың. Өзің ойлап қараш, сен көмектессең, олардың жұмысы жетпейді. Жоқ деген соң жоқ. Мен достарыма сиқырсыз-ақ көмектесудің жолын табам. Қане идер, міне, осылай. Жұмыстарыңның ауыр екенін білем, бірақ сендер мықтысыңдар. Йоу! Сәлем, Эпплджек. Жұмысың қалай? Бәрі ойдағыдай. Аздап қиын болғанымен тырысып жатырмыз. Егер мына ғардың бәрін тазалап бітпесек, биыл жер жыртып дәнегі алмаймыз. Көріп тұрсың ғой. Дұрыс. Саған көмектесейін. Бірақ, білмеймін, Туайлайт. Маған мүмкіндік берші. Жарайды, көмектен ешқашан бас тартпаймын, бірақ... Өзің ойлаш, сен көмектессең, олардың жұмысы жеңілдей. Әлде сиқыр қолдансам бекен. Жарайды. Мәссаған, ол өзі мұқты екен ғой. Жарайсың, ақылымды тыңдапты ғой. Түсінсен бұйырмасын, бұл не өзі? Ақырын, ақырын, ай, ақырын! Айтасың-ау, солай ойлайсың ба? Туайлайт, олай істеуге болмайды, әсіресе менің фермамда. Иә, мен... Ал мен болсам? Болды, қойшы енді, Туайлайт. Мен бәрін білдірдім. Бірақ сенің қолыңнан көп нәрсе келеді ғой. Тек ұя жасай алмайсың, сырғанай алмайсың, аңдарды оят алмайсың, қарта салай алмайсың. Иә, Спайк, қолдау көрсеткеніңе рахмет. Сенің жаныңда сол үшін жүрмін ғой. Рэмбалдэш, топтарың жердегі және ағаштағы қарды тезірек ерітуі керек. Түсіндің бе? Құп болар. Тоқтай тұр.
Нен шықпаған аңдарды қар басып қалады ғой. Жарай, айттым ғой саған, Rainbow Dash, қарды тез арада еріп. Жоқ, сәл күте тұршы. Жарай! Баста! Тоқта! Баста! Тоқта! Баста! Тоқта! Той! Басым қат кетті ғой! Оу, Эквестрияда неге сонша шу шығарып жатырсыңдар? Былтырда осындай даудың кесірінен көктемді кеш қарсы алып едік. Оның алдында да дәл солай болған. Үлгермедік деме? Қалайша? Сөзіммен сендерге шабыт беріп. Былтырға қарағанда жақсы еңбектенер деп үміттеніп едім. Бірақ бұл былтырғыдан да кешігетін сияқтымыз ғой. Мына сұмдыққа қараңдар. Көлдегі мұз дұрыс бөлінбеген. Оны ерту мүмкін емес. Ұя жасаушы үлгірмей жатыр. Бізге жүздеген ұя керек. Алдайын болғаны біреу. Аспандағы бұлттар мен ағаштағы сүңгілер жайлы еш нәрсе айтпай-ақ қояйын. Бұл бізді жақсылыққа апармайды. Ал біз дән сеуіп үлгермесек өнім жинай алмаймыз. Ойымдамашы, Эпплджек, біз қарды ертіп жібереміз ғой? Жоқ, болмайды. Аңдарды асықпай ояту керек. Эпплджек? Оу, не боп қалды? Карамель дәндерді тағы жоғалтып алды ма? Ия. Кетседі оңтүстікке барам деп байқамай солтүстікке ұшып кетті. Былтырғы сіңен сабақ алмаған ба? Былтыр оңтүстікке ұшам деп батысқа қарай кетіп қалған еді. Қане, тоқтатыңдар. Дауласып тұратын уақыт жоқ. Күн батайын деп қалды. Көктем тағы кешігетін болды. Ал сендер әлі дауласып тұрсыңдар. Ұйымшыл болмағандарың қандай өкінішті. Байк, тізім жазатын дәптерінді алып келші. Тез, тез. Құп болады, ханым. Мені тыңдаңдаршы. Кешір. Бәрің жұмысты уақытында аяқтағыларың келеді. Бірақ дауласып түк бітіре алмайсыңдар. Бізге ұйымшылдық керек. Ал ұйымдастыру менің ғана қолымнан келеді. Алар емеспін. Көктем өз уақытында келді. Саған алғысым шексіз. Twilight Sparkle, егер сенің көмегің болмағанда... Ия. Мұны бәріміз бірге істедік. Сен барлық топқа көмектестің. Саған арналған арнайы кеудешеміз бар. Сен ұйымдастырушы атағына ие болдың. Тіпті не айтарымды да білмей тұрмын. Бәріңізге рахмет. Өз құзыретімді пайдаланып, қыстың уақытында аяқталғанын жариялаймын. Алақай! Мұздың соңғы кесегі еріген кезде Спайк таң қалатын шығар. Иә.
Қымбатты Селесте ханшайым, қыспен қоштасу мен үшін Панивилиядағы ең ерекше оқиға болды. Бұл жағдай маған әр понидің ерекше қабілеті бар екені сөзге мүмкіндік берді. Егер сабырлы болса, қабілетімізді көрсете алады екенбіз. Татулық пен бірліктің арқасында понилер талай істі тындырып шықты. Ал қалай болды, Спайк? Спайк? Спайк! Қане тынышталыңдар, бүгін өте маңызды сабақ болады. Рахмет, бүгін айрықша таңбалар туралы әңгімелесеміз. Дым қызық емес. Менің айрықша таңбамды көрдіңдер ме? Ол барлық пони де бар. Мен айрықша таңбамен дүниеге келген жоқпын. Қарапайым пони болғам. Сүйкімді сынай. Сендердей кезім, бір күн оянсам, айрықша таңба пайда болыпты. Жалын қараңдаш? Я күлкілі екенін білем. Ол кезде барлық понидің жайы осындай болған. Содан мен ұстаз болуды ұйғардым. Мына гүлдер понилерді білім нәрімен сусында татынымды білдіреді. Күлкі қуанышымды шәкірттеріме бөл салам деген ниеттен пайда болды. Ал понилерге айрықша таңбаның қашан пайда болғанын кім айтады? Олал өзделінен еліксе біл нәрсені байқаған кезде. Дұрыс айтасың, Туист. Пони бойында басқалардан ерекше қабілеті бар екенін байқаған кезде, айрықша таңба пайда болады. Ерекше қабілеті. Бір күнде байқай алмайсыңдар. Бойыңда қабілетің барына сену керек. Айрықша таңбаны армандаған пони де ерте пайда бола береді. Не болды? Эпплблум, сен хаттасып отырсың ба? Сабақтың соңына дейін күтуге болмайтындай ол өте маңызды нәрсе ме? Бос парақ қой. Есіңе кім түсіп кетті? Сүйкімді пони, сүйкімді пони. Сүйкімді пони. Сүйкімді пони, сені көп күтті. Сүйкімді пони, әлемге ғажайып нұрыңды түк. Риясыз күлкі, мейірім, шыжүрекпен сыйларсың бізге. Түрлі оқиғаның, сәніміз ғажайып, біздің әніміз бұл түк. Сүйкімді пони, біз болайық біріміз бірге. My Little Pony. Достық жеңілмейтін күш. Айрықша таңбалар. 12-ші бөлім. Тәтті зегін келеме, менде залбыз түтіктесіз бал. Өзім засадым. Білден көңілденесің? Жоқ. Айрықша таңбалар туралы дәрісті неге оқи береді екен? Кейбіреулерінде ондай белгі болмағанына біз кінелемеспіз ғой. Сенде бар, менде де бар. Мына екеуінен басқа. О, ешқашан мұңаймаңдар. Айрықша таңбамның құрметіне өтетін кешке сендерді де шақырам. Керемет болатын шығар. Менің айрықша таңбамның пайда болғанын бәріміз бірге тойлаймыз. Солай ғой. Бізде таңба бар. Шаршадым. Кешке кездесеміз. Обалай. Бұл дұрыс емес. Әділетсіздік. Уайымдай бермеш, ерте ме, кеш пе, сенде де айрықша таңба пайда болады. Кейін пайда болғаны керек емес. Маған дәл қазір керек. Ана мақтаншақ Тияраның кешіне таңбасыз барғым келмейді. Барылмайым. Барасың. Мектепте оқыған кезде маған да бәрінің соңынан пайда болған. Мен сол үшін мақтанатынмын. Өйткені болашақта алма фермасын басқаратынымды білдім. Ха, алманы жақсы көрем. Смит әжеге де таңба кеш пайда болды ғой дейм. А, Макинтошқа да. Бұл мені жұбатқан түрің бе? Сөзіңе қарасам, біздің отбасындағыларға айрықша таңба сыныптастарының ең соңынан пайда болған сияқты. Бұл сонда отбасылық па? Отбасылық? Отбасылық! Сенде алманың таңбасы бар. Смит әжеде алма пирогы. Макинтошта жарты алма. Бәлкім менің
Алма, алма, алма! Алма! Дәмді балғын алма алыңдар! Шырынды әрі тойымды! Өте пайдалы! Оны жеуге де болады! Оны мен ойнауға да болады! Әй, абайласаңшы! Алма мен үйді безендіруге болады! Алманы ақмақ қана жақсы көрмейтін шығар! Ол өте дарынды! Мырса, алма алғыңыз келмей ме? Жоқ, рахмет! Неге алмайсыз? Үйімде алма бар! Анық бар ма? Бар сияқ, деді! Үйде алма бар ма, жоқ па? Нақтысын білмей тұрсыз ғой, солай емес пе? Иә? Алма сатып алсам, шайыма қалдырасың ба? Әрине! Артық ақшаңызды алыңыз! Алманы осылай сату керек! Айрықша таңба пайда болған шығар, иә? Ол қандай екен? Бір сөмке алма ма? Алманы көбірек сатуым керек шығар! Алмаға неге дейсіз? Сатып аласыз, ақшасын төлеңіз! Кешіріңіз, ханым! Ханым! Әй, Apple Bloom! Сен өзі... Төрт тиын! Мен алма алған жоқпын! Сеніп қалдым! Төрт тиын, ханым! Apple Bloom! Кешірім өтінем, ханым! Ол мұнда жаңадан келіп ет! Мынаны тегін ала беріңіз! Мыналарды да... Мынаны да! Бізге тағы келіп тұрыңыз! Не болды? Ренжіме, сіңілім, бірақ енді алма сатпайсың! Неге? Онда айрықша таңбамды қалай алам? Қане, үйге бар! Тыңдашы мені! Айрықша таңбаны күтіп жүргеніңді білем! Бірақ оны жылдамдата алмайсың! Оның үстіне әлі кішкентайсың! Сыныпта сенде ғана таңба жоқ па? Бірақ, туисте де таңба жоқ! Кешке сонымен бірге барып, қатар жүрмейсің бе? Онда бар! Туиспен кешті көңілді өткізетініңе сенем! Қане, барып ойнай ғой! Шынымен де менің көмегім саған керек емес пе? Әй, ракеткамды кім пайдаланған? Иә, бара ғой! Қалың қалай, Apple Bloom? Не ғой, Тиараның кешіне бірге барсақ қалай болады? Менде айрықша таңба жоқ, сенде де айрықша таңба жоқ. Мен... Менің таңбамды көлдің бе? Тәтті дайындағанды жақсы көлсем, еліксе қабілетім бал екенін көптен белі түсінбей жүріппін. Әдемі ғой, иә? Иә, әдемі, әдемі екен. Әй, бірақ бұл кеске бізге бал алмаймыз деген сөз емес. Сен лайыңнан қайтпаған сығалсың. Әрине. Байғысым ай, сыныптағы айрықша таңбасы жоқ жалғыз пони болу қиын шығар, иә? О, біреудің басына қайғының қара бұлты төнген сияқты. Көмектесейін бе? Ал, не болды, балақай? Бүгін Тиара айрықша таңбасының құрметіне кеш өткізеді. Сыныптағылардың бәріне айрықша таңба бар. Тек менде ғана жоқ, өйткені мен алмаса талмаймын. Бірақ кешке барығым келеді. Таңбам болмаса қалай барам? Әпкем ертеме кешпе пайда болады еді. Бірақ маған қазір керек. Айрықша таңба ма? Оны жылдамда туып оңай емес пе? Бірақ Applejack оған уақыт керек дейді. Ал мен күтіп жүре алмаймын. Жылдамда туға болатын істі несіне күтесің, Apple Bloom? Бірақ, Applejack... Әй, сен кімді тыңдайсың? Applejack-ті ме? Әлде айрықша таңбасын бәрінен бұрын көрген пониді ме? Мен ұшуды жақсы көретінмін. Үнемі бір жаққа асығып жүретінмін. Алғаш ұшу жарысына қатысқан кезде желдей жеткіп едім. Мына таңба найзағайда шарқ етіп пайда болды. Маған сенсең болады. Аяғыңды сос. Бәрін дұрыс орында. Ең бастысы, бәрін де тезірек байқап көру керек. Бәлкім сонда таңба пайда болатын шығар. Дайынсың ба? Дайынмын. Дұрыс табай. Дайынсың ба? Дайынмын. Топтарды ал.
Мынаны істеді. Жаңа көйлегімен кештің көркін ашатын болдың. Айрықша таңба мәдемі боп көрініп тұрады. Мен де ешкімге ұқсағым келмей. Алана, айрықша таңбасы жоқ понилер қандай күйде болады екен? Ол туралы тіпті ойлағым да келмейді. Мынаны да көрді, мынаны да. Сұмдық, ай! Сұмдық! Мен ешқашан қабілетімді ашылмаймын. Меніңше сен кекшеуді жақсы көресің. Кекшеуді? Кекшеуді? Кекшеуді! Көмегіне көп рахмет, Рейнбол Дэш. Сен расымен де керемет жаттықтырушысың. Сенен көп нәрсе үйрендім. Әлі де үйренер едім. Қазір жүрек жалғап алайын, е? Көріскенше, күте тұр, Пинки Пай! Мен бара жатырмын. Өзімнің ойыма неге келмеген, айрықша таңба енді болатын шығар. Ал кекстерің қайда? Бәрі жеп қоюға дайынмын. Қайда кекстер? Кекс! Менде кекс жоқ. Оу! Оны дайындауға өзің көмектесең жақсы болар еді. Бұл да айрықша таңба болуға әбден лайық. Тәтіні дайындау үшін қосамыз біз біраз үн сеуіп. Бәрін жақсылап араластырған соң аздап тұз қосу керек. Тәтті болу үшін аздап қосамыз ванилинді. Тәтті болу үшін аямай қосып жіберсең таңбур. Сен бермасын. Оған мен қалай көмекте салам? Таңба пайда болу үшін сиқырыңды қолдансаң қайтет. Жоқ, Apple Bloom. Айрықша белгіні әр пони өзі табуы керек. Өтінем, Twilight, байқап көрші. Кешір, бірақ... Өтінем. Жарай. Рахмет. Қолыңнан келетініне сенгем. Ренжімеші, бірақ мен саған... Өтінемін, тағы да байқап көрші. Мен саған айрықша таңба салып бере алмаймын. Бұған уақыт керек. Болды. Үмітім үзілді. Кешке де бармаймын. Бара алмаймын. Бәрі мені мазаққа айналдырып күледі, табалайды. Ол өмірімдегі ең көңілсіз кеш болар. Бәрі сен ойлағандай жаман болмайтын шығар. Қойшы болды. Ол кешке бармайым. Уақытын ұмытып кетіппін. Қалай есімнен шығарып алдым. Оның қайда өтетіні де есімде жоқ. Әй, қалпағыңды ұмытпа. Ұмытшақ. Ешкім көрмей тұрғанда кетіп қалайын. Хей, бұл менің кешім емес пе? Бірінші тілімді мен жеуім керек. Thank you.
жақын қалдың. Ерекше таңбам жоқ деп ренжісең де, кешке келгенің жақсы болды. Уақыты келгенде айрықша таңба да пайда болады. Асыққанмен бәрі бірден бола салмай. Ал сен осында қала ғой. Достарың сенімен сөйлескісі келетін сияқты. Бара ғой. Қарай гүр. Мұнда кім келген? Көйлегің әдем екен. Қолыма түскенін кес алып едім. Ол сенің мұна таңбаңды ерекшелеп тұрады екен. Айтпақшы, сенде таңба жоқ екен ғой. Менде айрықша таңба бар. Не? Қашаннан бері? Ол бүгін пайда болды. Рас па? Онда көрейікші. Көрме қойыңдар. Таңбамның керемет болғаны сонша, көретін болса, бәрінің назары саған емес, маған алып кетеді. Кешіңнің шырқын бұзғым келмейді. Өзің ойлаш, ол жақсы емес қой. Жарайды, бәрбір көргім кеп тұрған жоқ. Онда мен кете берейін, ал сендер уақытты көңілді өткізіңдер. Керемет әртіс. Дарынды жазушы, тіпті бір күні Паневилия мэрі болуы да мүмкін. Ол екеуің сияқты мақтаншақ емес. Хей, бұл менің кешім. Екеуің неге оны жақтап тұрсыңдар? Өйткені. Сендерде де айрықша таңба жоқ екен ғой, таңбасыз жүрген мен ғана десем. Ал біз екеуміз ғана деп жүрсек? Меніңше, достар, шеуіңнің де жолың болды. Жолы болды? Сонда қалай болғаны? Олардың қабілетін шыңдап, жолдарын табуға мүмкіндігі бар. Бәрін ақылға салып, таразылауға уақыты бар. Босқа жүрмейді. Эпл-блум, сен шынымен де бәр болғын келеме? Сен мақты боласың. Әлде ғалым боласың ба? Менің де таңбам кейін шығатын шығар. Хей, не болып кетті? Бұл менің кешім. Бәрін тек маған ғана қарауларын керек емес пе? Жарай, бәрі бір олар мақтаншақ. Солай емес пе, Тиара? Бізде таңба бар. Қазір емес, Сильвер Спун. Менің атым Скудалу. Ал мен Суэти Бэлмін. Эппл Блум. Мынау ән келемет екен. Біз енді дос болдық қой. Біз доспыз ғой. Я? Солай ма? Айтыңдарш. Әрине, өйткені біз бір-бірімізге ұқсаймыз. Бізде айрықша таңба жоқ. Тиара мен Сильвер Спун бізді де мазақтай. Оның рас. Ақыры үшеуміз дос екенбіз, онда неге қабілетімізді бірге ашпасқа? Олай болса, құпия топ құрайық. Бұл ойың маған ұнайды. Құпия топ? Е, онда оған аттауымыз керек. Үш айрықша таңба. Таңға жайып таңбалар ше. Ерекше қабілет іздеушілер болса ше. Керемет. Тамаша болатын болды. Бізді ешкім тоқтата алмайды. Олай болса, мына кекспен атап өтпейміз бе? Бұл кексті жемей ақ қойшы, өтінем. Печенеден қалып па, көрейікші. Е, жүріңдер. Қымбатты Селестия ханшайым, шәкіртіңіз бүгін достық туралы жақсы сабақ алды. Кейде басыңа түскен қиындыққа бола, достарыңнан алыстап, жалғыз қалғандай күй кешесің. Бірақ кейбір қиындықтар жақын дос тауып, өзіңді тануға көмектеседі екен. Он екінші бөлімнің соңы. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталған. 2020 жыл.